Науқасқа дұрыс диагноз қоя білу аурудың жартысын емдегенмен бірдей. Ақтөбеде медициналық кластер құру үшін толық негіз бар. Облыста халықаралық деңгейде медициналық кластер құрылады. Ол бүкіл батыс аймақтың тұрғындарына қызмет көрсетпек. Өңір басшысы Израиль, Түркия, Оңтүстік Корея, Ресей елдерінің үздік емханалармен байланыс жасап, ынтымақтастық орнатуға мүдделі. Мұндағы мақсат тұрғындардың денсаулығын нығайтып, өлім-жітім санын азайту. Әрбір мемлекет ең бірінші кезекте білімге, денсаулыққа көңіл бөледі. Өздеріңіз баспасөзден жақсы білесіздер. Осы 25 жыл ішінде Қазақстан мемлекеті, Қазақстан басшылығы денсаулық сақтау саласына қалай көңіл бөліп келе жатқаны. Осында қатысып отқан шет мемлекеттерден келген азаматтар мен азаматшаларға өзіміздің республикалық ғылыми орталықтың басшыларына, біздің көршілес өңірден келген әріптестерге тағы да үлкен рахмет айтамын. Форум барысында жедел жәрдем көмегін тиімді ұйымдастыру мәселесі талқыланды. Шұғыл көмек көрсету үшін технологиямен қатар дәрігерде бір орында тұрмауы қажет. Қалалық жедел және шұғыл медициналық көмек бекеті жанынан шұғыл қызмет бөлімі ашылмақ. Мұнда науқасты оңалтуға көп көңіл бөлінеді. 103 қызметіне жылдың соңына дейін 16 су жаңа реанимобиль жеткізілуі тиіс. Как театр начинается с вешалки, говорят, так больница начинается с приемного отделения. Егер театр ілгіштен басталса, аурухананың көрсеткіші қабылдау бөлімі. Өйткені науқас әуелі осында түседі. Қабылдау бөлімінде отыратын дәрігерлердің біліктілігі жоғары болуы тиіс. Біздің өз ұсынысымыз бар. Шұғыл көмек көрсету бөлімі қызыл, сары, жасыл дәлізі жүйесі бойынша жұмыс істесе тиімді. Мәселен, жағдайы ауыр, өздігінен жүріп тұра алмайтын науқас сары дәлізді таңдайды. Ал қызыл дәлізге жеткізілген науқас қасқа көмек көрсету үшін дәрігерлер сақадай сай болуы тиіс. Жедел жәрдем қызметін жақсартсақ, өлім жітім саны да азаяр еді. Форум барысында Ақтөбе қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде 5 медициналық нысанның салынатын айтылды. Олардың ішінде қосалқы жедел жәрдем бекеті. Батыс 2 ауданындағы 500 адамға шақталған емхана және офтальмологиялық емхана бар. Медициналық орталықтардың құрылыс жұмыстары биыл басталады. Кластер жасалып отыр. Әкімнің несі бойынша, ұсынысы бойынша, біздің осы Бердібек Сапарбек ұсынысы бойынша. Енді оның бәрі жақсы сәттер деп ойлаймын. Осы қазір осы кластерді құруға бүкіл мүмкіншілік Ақтөбеде бар. Неге десеңіз, облыстық ауруханада жаңа, қалалық ауруханада жаңа, балалар ауруханасында жаңа, медициналық орталық университеттің бар. Барлығы осы жерде кластер алуға, жасауға, ұйымдастыруға өте қолайлы деп ойлаймын. Ақтөбе Батыс Қазақстан облысындағы медицинасы дамыған қалаға айналады. Жылда ақтөбелік емханалардан 8 мыңнан аса өзге облыстың тұрғындары ем алуға келеді. Соңғы 10 жыл ішінде медицина саласында 110 нысан тұрғызылып, 250 миллиард теңге қаржы құйылған. Өңірімізде бүйрек ауыстыру бойынша 15 ота жасалса, 3 бауыр трансплантологиясы орындалды. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.